Қорықпа, кішкентайым. Қанбақ шал ботаңды тауып қайтарып әкеледі. Мен кішкентай болсам да, бәрін істей аламын. Қанбақ шал таудың шыңына тоқтап, терең ойға батты. Бір жерде ботақан жылап тұрған. Қанбақ шал шөп арасынан сығалап келе жатып, ботақанның қорқып отырғанын көрді. Әй, жаным ау, мынау жоғалған ботақан ғой. Алып алағанындағы кіп кішкентай қонақты байқап қалды. Ол басын жақындатып, таңғалған күйде. Қанбақ шал тау тасын аралап, әр ізге үңіліп келеді. Қанбақ шал қуанып жолды нұсқап, анамның ошағы, менің жұртым міне осы жақта, деді. Бірақ қанбақ шал оңайлықпен берілмейді. Мен ешкімге зиян келтірмеймін. Жел мені осында әкелді. Сен неткен кішкентайсың?